Шахар шеткеріндегі полигондарға тазалық жұмыстары жүргізілді. Батыс өңірлік қолбасшылығының саперлері 48 мың гектарлық алаңды жарылмаған оқ дәрілерден ада етті. Ол үшін әскерлер 6 метр тереңдіктегі жарылғыш заттарды табуға арналған заманауи мина детекторларын қолданған. Полигондарды тазарту бойынша жоспарланған іс-шаралар шеңберінде полигон техникасына жауынгерлік дайындық топтарының жабдықтарына маусымдық қызмет көрсету, полигон периметрін қазу, ескерту белгілерімен жабдықтау бойынша жұмыстар да жүргізілуде. Основная задача плановой очистки. Толық тазалаудың негізгі мақсаты жеке құрам мен жаттығу сабақтары кезінде қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін жарылмаған оқ дәрілерді, істен шыққан жарылғыш заттарды жою. Қауіпсіздік мақсатында барлық жарылғыш заттар электрлік детонация әдісімен табылған орнында жойылады.